Еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін экономикаға қатысты жаңа сөз тіркестер пайда болды. Арнайы экономикалық аймақ, қысқаша айтқанда АЭА. Мамандардың айтуы бойынша бұл ел экономикасының өсуіне ықпал ететін жерлер, яғни зауыт фирмалары бар. Сонымен қатар арнайы экономикалық аймақтарды ұлттық немесе шетелдік кәсіпкерлер үшін қалған аумақтарға қарағанда экономикалық жеңілдіктері бар, айрықша құқықтық мәртебесімен ерекшеленетін шектеулі аймақ деп түсіндіруге де болады. Қысқаша айтқанда, мұнда бұл аймақта түрлі зауыттар болады, және ол зауыттарға бұл аймақта өздерінің еркін жұмыс істеуіне салық сияқты тиімді ұсыныстар жасап беретін болады. Соның арқасында түрлі инвестицияларда пайда болып жатады. Еліміздегі алғашқы арнайы экономикалық аймақтардың тарихы 1991-1992 жылдардан басталады. Айталық, Жезқазған облысында Жәйрем Атасу, Талдықорған облысында Алакөл мен Жаркент, Талдықорған қаласында Талдықорған Внештранс суб аймағы, Қостанай облысында Лисаковск АЭА, Алматы облысында Атакент еркін сауда аймағы, сол сияқты Атырау, Шығыс Қазақстан, Қарағанды, Маңғыстау облыстарында еркін экономикалық аймақтар пайда болды. Олардың жалпы саны 9 және одан да көп. Осындай аймақтардың тиімділігі өте зор екенін байқаған еліміздің басшылары экономикалық аймақтар аша бастады барлық өңірлерінен. Арнайы экономика аймақтың қызметі еліміздің қолайлы инвестициялық климаты қалыптастыруға ықпал етті. Мысалы, біз қысқа мерзімде шетелдік инвестициялық ағымды тұрақтандырдық. 1991-2001 жылдары елімізге тартылған шетелдік инвестиция көлемі 140 миллиард долларды құрады. Ал 2012 жылға қарай оның көлемі 160 миллиард долларға өсті. Инвестор елдердің қатарында Нидерланд, АҚШ, Қытай, Франция, Жапония, Ұлыбритания сияқты мемлекеттер болды. Тәуелсіздік жылдарында құрылған арнайы экономикалық аймақтың, яғни қысқаша АЭА қызметін ұлттық экономика кеңістігінің құрамдас бір бөлігі ретінде қарастыруымыз керек. Өйткені осы жылдары оның заңнамалық негіздері жасалды. Сонымен қатар инвесторлар да анықталды. Қолайлы инвестициялық климат қалыптасты. Бұл процестің пайда болуы мен дамуы бастапқыда күмән туғызып, алғашқы сәтсіздіктерге ұшырауына қарамастан, Қазақстандағы АЭА, яғни арнайы экономикалық аймақтар өз жұмысын тоқтатқан жоқ. Керісінше, біз 90-шы жылдардың басында кеткен кемшіліктерді ескеріп, елімізге сабақ алдық, тәжірибе жинадық. Құрметті достар, еліміздің аумағындағы осындай арнайы экономикалық аймақтар болған сайын, елдің халықтың жалпы тұрмыс тіршілігі жоғарылайтынын ескеріңіздер.